Қыздар, не істеп жатсыңдар? Желге шапкамызды төсеп отырық. Күшті болып отырсыңдар ғой сендер. Бүгін күн жылып, енді прогулкаге, пикникке шығуға болады енді, иә? Көк шөпті көргеніме қуанамын ғой. Астанада шөптер көгеріп, талдар енді гүлдеп жатыр. Біз күшті бір орманда жүрміз. Қараңдар, біз қайда келдік? Мен қаламызда мен мынандай тауып алдым. Бұл не? Шишки? Күшті, иә? Адам түсіп жатыр. Мына жақта көп елкалар бар екен. Сол жақта Орман елкадан сияқты. Мына жақта Раяна мен Кәусар таза ауа жұтып, демалып жүр. Бүгін чист. Ой! Біз қазір олардан жүзіктер жасайтын боламыз. Олардан көптеген жүзіктер жасаймыз. Мына жаққа біреулер құстарға ұя жасапты. Өткенде біз де құстарға ұя жасаған едік. Мен Оны мектепке іліп кеттік, иә? Иә, мен Сендер самокаттарыңды алып келіңдер. Кеттік, гүл іздейік. Гүл көп жерге баруымыз керек. Мына жерге де құстардың ұясын жасап кетіпті. Қайда көп екен? Қазір гүл жасап жатқанымызды, гүл жасап жатқанымыз емес, гүл іздегенімізді, тағы да гүлмен не жасағанымызды түсіреміз, жүзік жасағанымызды. Мына жақта балабақша, мына жақта біздің қыздар. Көп кішкентай ғана ма? Жүріңдер, мен сендерге гүл көп жерге алып барам. Иә. Мына жақта бақбақ гүл аз екен. Мен таптым. Астында Аби, yana көп шекем. тауып. Қазір мен сендерге Тамсақ көп жерге алып барам. Давайте сезонда жаңбыр жаумай жатып барып келейік, иә? Иә. Саған егер ыңғайсыз болса, маған бере сал. Қолың самокат айдауға ыңғайсыз шығар ол. Окей. Бізде кішкентай көрініп тұр ғой, жа. Бірақ Ой. мен жақындап, қатты жақындап басып жіберуім мүмкін. Олар просто так. Мама, олардың үйлері кішкене, сыртында кішкентай. Мен бір сырын айтып кетейінші. Достар, бізге ұялары кішкентай көрінгенімен астында көп жол болады. Олар кейде ханшайымдары 150 құмырсқа туады ғой. И олар құмырсқалары кішкене бет жақтарында жатады. Үлкендері? Үлкендері үстінде не тауып жүреді. Тамақ іздейді, Тамақ азық іздейді. іздейді. Олардың өздерінің күзетшілері, өздерінің нелері болады. А, сондай бола ма? Бір құмырсқасы Мен білмейді екенмін оны. Достар, оны жақындатып түсірсеңіздер, ол үлкен болып көрінеді. Да, что? Жақындатып түсіп көріңіздер. Мына жақындатып түсіріп көріп жатырмыз. Ай, қандай жаман. Ал біз қазір мына пешеходтан өте... Кеттік, өтеміз. Кеттік. Қандай күшті. Кән, кән. Ал біз гүл жинап келе жатырмыз. Ал, Достар, кән, істейміз. мынандай. Кән, қалай жасаймыз оны? Мында әкеліп қоямыз. Мына көп гүлдер жинадық. Енді қалай жасаймыз сен? Көсір көрсетесің бе? Бізде бір гүлді ағастарда, вот, мына шетінен бүйтіп тесесіздер, и потом бір гүлді салып сөйтіп Кән, жаса. жасап Жаса. кете бересіздер. Жаса, біз көрсетеміз. Сосын абудук қойып та қоясың. Менің абудугым болады ол. Менің Қазір Аянаға жасап береді, иә? Сосын Қалай аштың? Кән, вот көрсетші. осылай ашасыздар. Ортасын ашты. Енді Мынаны сал, мынаны бүйтіп саласыздар. арасына саламыз. Білетін болсаңыздар, жасап көріңіздер. Иә. Кім біледі, комментарийға жазып кетеміз, иә? Иә. И келесі гүлдің ортасын ашып, келесі гүлді саласыздар. Вот, достар, біз гүлімізбен. Достар, біз қазір басқа жолын істейін деп жатырмыз, то есть біз өреміз бұл жолғысында. Иә. Кішкене ұмытып қалыппыз, иә. Мхм. Сыртын қараңыздар, әдемі болып көрінеді. Қазір біз, міне, біттік. Қазір Аянаға кигізіп көреміз. А ну-ка, Аюш. Ва, красота! Осымен қазір фотоға түсіреміз, иә. Кәм, айналшы. Ух ты, күшті болды, иә? Ұнады ма саған? Иә. Қазір, қазір. Енді зал менікі болады. Ойбай, сөйлеме қалды. Жүзік жасап жатыр қазір. Жүзік жасадық Аянаға. Кәні. Ва! Ой, шығып кетті. Кәні. Ой. Өткен ғой мынау. Ой, шешіліп кетті. Ыстық клейді алып, нені, невидимканы жабыстырып, осылай өйстіп қойсаңыздар болады. Күшті болады екен, иә. Ал, Раяна, кән. Ва, красота! Еще сен құлағыңа іліп алғансың ба? Күшті болды. Бізде мынандай гүлдер артық қалды, енді соны не істейміз, білмей жатырмыз. Давай, менің бөлме қойып қою керек. Сенің бөлмеңе? Менің гүлім жас, А, жасыл болып өсіп келеді ғой. Сары. Сары болып өсіп келеді ғой. Үй? Үй? Достар, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Қатты қалдың ба? Достар, сіздерге біздің видеомыз ұнаса, лайк, комментарий, подписка жасап кетіңіздер. Тағы да нелер түсірейік, комментарийге жазып кетіңіздер. Осы видеоны 2000 лайк жинап тастаңыздар. Ух ты! Сіз не дейсіз? Все, қыздар, қайтамыз, иә? Иә. Пока! Пока. Пока. Мен ше?